Баршаларыңызға сәлем. Бүгін сіздермен Оразгүл. Біз сіздермен бүгін осындай өте дәмді болып шығатын керемет салат жасайтын боламыз. Ең алдымен капустамызды осылай екіге бөліп кесіп аламыз. Үлкен-үлкен қылып турасаңыздар да болады, орташа етіп турасаңыздар да болады. Достар, менің каналыма тіркеліп, комментария қалдырып, лайк басып кетіңіздер. Осылай капусталарымыздың барлығын жақсылап турап аламыз. Және де үстіне кішкене тұз салып, араластырып аламыз. Капустамызды кішкене өлтіру үшін осылай тұз салып, араластырып қоямыз. Келесі кезекте сәбіздерімізді ашып, жақсылап жуып аламыз. Енді оны теркадан өткіземіз. Сіздер өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша капустаны, сәбізді өздеріңіздің мөлшерлеріңізде алсаңыздар болады. Осылай сәбізімізді өткізіп, капустамызға саламыз. Барлығын теркадан өткіземіз, сәбізіміздің барлығын. Осылай өткізіп болғаннан кейін үстінен сұйық майымызды құямыз. Жақсылап қолмен араластырып аламыз. Келесі кезекте 4 дана чеснокты жақсылап майдалап тураймыз. Майдалап туралап алғаннан кейін салаттың үстіне саламыз. Және де осындай укропты да турасаңыздар болады. Өз қалауларыңыз бойынша салсаңыздар болады. Салып болғаннан кейін келесі кезекте дәмдеуіштерімізді қосатын боламыз. Мен осындай чим-чим приправасын қолдандым. Бұның ішінде барлығы дайын. Уксусын салып жүрмесіздер. Осылай салып, кішкене бұрыш салсаңыздар да болады. Дәміне қарай азырақ тұз. Барлығын салып болғаннан кейін тағы да қолымыздың көмегімен жақсылап араластыратын боламыз. Және де осылай араластырып болғаннан кейін 15 минутқа осындай пленка болмаса басқа заттармен бетін жауып қоямыз. Осымен біздің салатымыз дайын. Өте керемет болып шықты. Сіздер де жасап көріңіздер. Достар, менің видеом ұнаса, лайк, комментария қалдырып тіркеліп кетіңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз маңызды.